Тіл мамандары салалық терминдерді аударудың әдіс тәсілдерін талқылады. Ахмет Байтұрсынұлының термин жасамға қатысты құнды еңбектерінен бастау алатын қазақ терминологиясының ғылыми практикалық мәселелері үздіксіз зерттеліп келеді. Себебі ол қоғамның рухани, мәдени, саяси өмірінде туындап жатқан өзгерістерге орай дамып байып отырады. Сондықтан арнаулы саладағы терминдер терминологиялық өріспен шектелмей жалпы қолданысқа енуі мүмкін. Қазір терминдердің жасалу жолдарын айқындап талдау, даму бағытын бағдарлау, ерекшелігін айқындау өзекті мәселе. Қазақ ғылыми тілін және ғылыми терминологиясын дамыту үшін салалық терминдердің ұлттық үлгісін жетілдіріп, жүйелеу қажет дейді мамандар. Бірнеше елдер қатар қолданатын терминдер бар. Сол терминдерді біздің қазақ тілінде де аударып жатқан жоқпыз. Сол терминдер сол қалпында кіріп жатыр. Сөздерді сындырып қабылдау негізі тілдердің тәжірибесінде бар. Мысалға самовар деген сөз, самаурын біздің. Бревно, бөрене, керует, кроват мысалға. Соларды кезінде қабылдаған кезде біздің тіліміздің ерекшеліктеріне сәйкестендіріп қабылдаған.